Үкімет басшысы ел өңірлеріне жұмыс сапарын жалғастыруда. Бүгін Бақытжан Сағынтаев Ақтөбе облысына барып, елбасы жолдауындағы мақсат міндеттердің орындалу барысымен танысты. Ірі өндірістік нысандарды аралап, олардың басшылық құрамдарымен жеке-жеке кездесті. Сөз жоқ, қазіргідей әлемдегі аумалы төкпелі кезеңде еліміздегі ірі кәсіпорындардың жұмысын заман талабына бейімдеу маңызды. Менеджментті тұтастай өндірісті инновациямен ұштастыру шарт. Премьер-министр жергілікті кәсіпкерлерді осыған көңіл бөлуге шақырды. Мансур Есқожин әрғарай. Ақтөбе облысының экономикалық даму моделінің жаңа үлгісі болуға барлық мүмкіндігі бар. Өңірде өндіріс орындары дамып, жаңа жұмыс орындары ашылуда. Ақтөбеліктермен өткен кездесуде Бақытжан Сағынтаев елбасы тапсырмасын жемісті жүзеге асыру жолдарын атап өтті. Бірінші кезекте технологиялық жаңару болуы тиіс. Ақтөбе ферроқорытпа зауыты бұл бастаманы қолдап, жаңа заман технологияларын өндіріске енгізген. Жалпы аймақта 22 технологиялық жобаны жүзеге асыру жоспарда бар. Еңбектің өнімділігі 12%-ға ұлғаяды. Жаңа өндіріске 390 миллиард теңге инвестиция құйылмақ. Оның 55 миллиарды технологиялық жаңғыртуға бағытталады. Бұл үкімет тарапының қолдауының аз емес екендігінің айғағы. Ал бизнес пен өндіріс өкілдері заманауи технологияларды пайдалануы тиіс. Үкімет басшысы сондай-ақ жылына 70 мың тонна жүк қабылдауға қауқары бар көлік-логистикалық орталығының жұмысымен де танысты. Бұл жерде товар қабылданып, ВМС деген система бар, сол система бойынша товарларды өндеп, оларды бәрін гипермаркет, супермаркеттердің прилавкаларына жіберіледі. Биыл Ақтөбе облысында нұрлы жер бағдарламасының көмегімен 500-ге жуық 2 және 3 қабатты үйлер салу жоспарланған. Құрылыс алаңында болған үкімет басшысы тұрғындарды жұмыспен қамту бағдарламасының жүзеге асырылуымен танысып, 100 мың тұрғынға есептелген жаңа шағын ауданның жоспарымен танысты. Первый пилотный проект будет реализоваться в Ақтөбе. Ақтөбеде алғашқы пилоттық жоба жүзеге асырылады. Біздің банк жинақтаушылары жергілікті әкімдіктен сәуір айында жолдама алады. Олардың барлығы жер телімі кезегінде тұрғандар. Егер біздің банк жинақтаушылары болмаған жағдайда, 1 сәуірге дейін есепшот ашуға мүмкіндік бар. Ақтөбеліктермен өткен кездесуде Бақытжан Сағынтаев өңірдің әл-ахуалымен танысып қана қоймай, еліміз үшін жаңғыртудың 3-ші кезеңінің маңыздылығын түсіндірді. Ал әлеуметтік экономикалық сала министрлері халықты толғандырған сұрақтарға жауап берді. Себебі экономикалық жаңғыру өмір сүру жағдайымен әрбір отбасының әл-ауқатымен есептеседі. Өндірістік өңір ертеңіне зор үмітпен қарайды. Мансур Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.